Саламатсыздар ма, құрметті менің тыңдармандарым. Мен ересек болашақ тобының тәрбиешісі Тұрарбек Әйгерім Жомартқызы боламын. Мен сіздерге бүгінгі көрсеткелі отырған заманауи сабақ педагогтың кәсіби шеберлігі тақырыбында сіздерге тәжірибелік сабақ көрсетпекпін. Мұндағы менің мақсатым балаларды еңбекке баулу, қоршаған ортаны танып білуге деген олардың қызығушылықтарын арттыру. Сол мақсатта мен сіздерге қазір жыл басынан бастап жыл соңына дейінгі бір жылға алынған тәжірибелік сабағымды көрсетпекпін. Мұндағы менің тақырыбым бөлме өсімдіктері. Бұл тақырыпты алғандағы себебім қазір перспективалық жоспарымда мен және қоршаған орта, табиғаттың гүлденуі, бізді қоршаған әлем сияқты өтпелі тақырыптар негізінде бөлме гүлдері, бөлме өсімдіктерін баптау, күтім жасау деген сияқты тақырыпшаларымыз бар. Осы тақырыптар негізінде балалармен зерттеу жұмысын жүргіздік. Біз қыркүйек айынан бастап бөлме гүлдері деген тақырыпша бойынша балаларға бөлме гүлдерінің атауын, оларға қалай күтім жасау керек, оларды қалай қопсыту керек, гүлдердің атауларын жаттату барысында сөздік қорларын дамытып отырдық. 2-3 ай осылай балалармен әртүрлі гүлдер бойынша жұмыс жасау арқылы бөлме гүлдерін толықтай қамтып шықтым. Қыс мезгіліне байланысты балаларды ары қарай бөлме гүлдері туралы түсінігін жетілдіру барысында балабақшамызда табиғат бұрышында кезекшілік ұйымдастырылған. Балалар өз кезекшіліктері келген кезде табиғат бұрышына барып, ол жердегі алуан түрлі гүлдерді күтіп баптайды. Аптасына бір рет табиғат бұрышындағы гүлдерге су құйып, шаңдарын сүртіп, түбін қопсытамыз. Табиғат бұрышындағы гүлдер алуан түрлері бар. Оларды күту жолдары да әртүрлі. Кейбірі суды жақсы көрсе, кейбірі күнді ұнатады. Көктем мезгілі келгенде балаларды шынайы тәжірибе түрінде қолмен отырғызып, солардың өсуін қалай бүр жарады, барлығын көздерімен көрсетуді мақсат тұттым. Сол тұрғыда балаларға топырақты алып келіп, гүлдерді өсіретін ыдыстарды дайындап, балалардың өздеріне осы гүлдерді өз қолдарымен отырғыздырдым. Мысалы, біз тек қана гүлмен шектеліп қалмай, балаларда түрлі ұғымдар болуы үшін ең алдымен бидайды, пиязды және бөлме гүлдерін алдым. Балалар әртүрлі өсімдіктерді отырғызып, олардың бізге берер пайдасы туралы ұғымдарын кеңейттім. Бақылау жүргізу арқылы 2-3 күндегі өзгерістерін байқап отыру үшін үйлеріне беріп жіберіп, ата-аналармен бірлесе отырып жұмыс жасаттым. Екінші тәжірибе. Стақандарға топырақ салып аламыз. Алдын ала суға салынған бидай дәндерін бірден алып, стақанның шетіне көрінетіндей етіп саламыз. Бетін топырақпен жабамыз. Осындай етіп, әр стақанға 4 дәннен салдық. Аздап су құйып, оны да терезенің алдына қоямыз. Үшінші тәжірибе. Көктем шыға салысымен көбейтеміз деген гүлдердің жапырақтарын алып суға салып қойғанбыз. Сәуір айына дейін олардың тамырлары шығып қалды. Осы тәжірибемізде гүлдердің көшеттерін де отырғызуды жөн көрдім. Бұл бөлме өсімдіктерін көбейту жолдарын түсіндірудің бірден-бір тәсілі болғандықтан, балалар бұл тәжірибеден көп мағлұмат алды. Күз мезгілінен бері күтіп баптаған гүлдерінің көшеттерін отырғызу олар үшін өте қызық болды. Төртінші тәжірибе. Өткен оқу қызметтеріміздің бірінде дәнді дақылдар деген тақырыпта дәнді дақылдардың өсуін бақылау мақсатында жүгерінің дәнін стақанға отырғызғанбыз. Бүгінгі тәжірибемізде осы жүгеріні бөлуді көрсеткім келді. Бұл бір жағынан бөлме өсімдіктерін көбейту жолының екінші түрі деп түсіндірдім. Стақандағы жүгері өсіндісін алып, тамырларынан ажыратып, басқа стақандарға бөліп отырғыздық. Кішкене су құйып, терезенің алдына қойдық. Бұл жердегі мақсатымыз су мен терезеден түскен күн сәулесінің өсімдіктер үшін маңыздылығын тағы бір мәрте түсіндіріп өту.
Біздің балабақшамыздың ауласы кең. Сондықтан балабақша ауласындағы гүлзардың бір бұрышын өз тобымыздың жауапкершілігіне алдық. Ол жерге біз алуан түрлі гүлдер отырғызып, жаз бойы қадағалап, шөптерін жұламыз. Бұл бір жағынан балаларды еңбекке баулиды. Жоғарыда айтылып өткендей, біздің балабақшамыздың ауласы өте кең. Бізде тек қана балалармен ғана емес, Тай-Тай технологиясына сәйкес ата-аналарымызды да қоғамдық жұмысқа атсалыстырып жатырмыз. Соның негізінде балабақша ауласын көгалдандырып жатыр. Соның ішінде жеміс ағаштарының барлық түрін егіп, оларды күтіп баптаудамыз. Бір тал кессең 10 тал ек деген қағиданы нық ұстап, балабақша айналасын безендірудеміз.